әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін Алматы облысы Іле ауданы Жетіген деген ауылға келіп жеттік. Бұл ауылда Жаңабаев Бақытжан деген кісі тұрады. Осы Жетіген ауылына қарасты Қожа Ахмет Яссауи атындағы мешіттің бас имамы және осы мешіттің тұсынан медресе өз қарызына ашып, жылуымен, жарығымен қамтамасыз етіп отырып, тапқанын талаймен бөліскен үлкен ұстаз. Ендеше Бақытжан ағаның өмірімен танысып, әңгімесін өз аузынан естейік. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Қалайсыз? Аллаға шүкір, аман есен. Ассаламу алейкум абдулла. Қалайсыз? Орта толсын, отырайық. Қалайсыз, аман есен. Аллаға шүкір. Үйші? Аман есен, қалай деп. Ауыл қалай, жақсы ма? Жақсы. Жетіген ауылында қанша тұрғын бар өз? Жетіген 26500 дейін, жобамен сонда 26500 дейін. Мешіттің жамағаты ше? Мешіттің жамағаты Аллаға шүкір. Жақсы. Көп пен жұмадың ақ жағматына көріп сұр бесіне осындай кесе жұмадың бұдан да көп көріп. Бес уақыт бойы? Бес уақыт. Аллаға шүкір. Жалпы ауыл немен айналысады? Енді ауылдың бұл жерден айналысады мал шаруашылығы, жеміс-жидекпен сондай шаруашылықтармен айналысады. Біз енді біздің асыл арнамызда берекелі шаңырақ деген бағдарлама бар. Сол бағдарламада сіздің отбасыңызды таныстырайық деп келіп жеттік. Мынау естуіміз бойынша медресе ашып шәкірт тәрбиелеп жатыр дейді. Алла сіңізге береке берсін. Құдай қаласа. Бұл ауылда газ жоқ сияқты ғой, иә? Мына жерде немен жылытасыздар? Көмірмен жылытамыз. Өз қолдарыңызбен көмір жағасыздар. Жамағат жаған ба? Жалып көмір жағасыз. Көмір енді көмірді өздеріңіз ауыл болып сатып алған шығарсыз. Сатып аламыз. Бізге енді бір қысқа 30 тонна көмір кетеді. 30 тонна. Үш жерге жағамыз. Асхана бар, медресе бар, мешіт бар. Үш пеш бар. Соның бәрін кәдімгі өздеріңіз жамағаттармен, осы ауылдың тұрғындарымен көмірмен. Ол медресенді ішін түгел жылыта ма көмірмен? Жылытады көмір. Үш ол жерде әдейі өзінде пеш бар, үш пеш. Қанша шәкірт тәрбиелеп отырсыз қазір? Енді біздің аудан бойынша бұл медресе ғой, қазір енді медреселерге түскен бітіргендер шәкірттер. Қазірде оқып жатқан балалар. Қазір істеп тұр ма? Медресе болса ауылға жақын жерде қарасы бар, үшін көрейік, балалар бар, сөзді ол. Болды, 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 медресеге барайық. Ассаламу алейкум. Шәкірттеріңіз бар? Бізге осы медресе. Осы ауылдың балалары осы қатынап оқиды. Жалпы медресе қанша орындық? Бұл жерде жалпы 20 балаға жабдықталған. Ауданымыздың имамы Мұхтар Мырзаның осы қолдауымен осы аудан бойынша ашылған медресе. Сол енді Құдай қаласа қазір көптеген ауылдың балалары бұл жерде келіп қатынап оқиды. Енді негізгі біздің Құдай қаласа оқын бастамыз көктемнен басталады. Құдай қаласа сол иә, әр ауданның, әр ауылдың имамдары бір-бір шәкірттерін береді. Сол бір-бір шәкірттерін осы жерде әркімнің жаңағы баланың қайсы оқуға тапсырғысы келеді, сол соған қарай жаңағы балаларды оқуға дайындаймыз. Сол мен қаладағы Абу Ханифа медресесіне оқуға түсті. Нұрбарак ислам университетіне, өзіміздің мына облыстық Ұшқанғыр медресесіне. Осы жерде дайындап? Бізде де осы жерде дайындық курсы бітірген балалар болсын, жаңағы жасына талғам, жасына қарамаймыз. Сол келіп оқимын деген ниеттенген балаларым бар осы медреседе. 3-4-5-6 жылда оқып қалды. Осы жерде сол балаларымызды қазір алды бітіріп, біразы имам болып, ұстаз болып жатыр балаларымыз. Қари болып жатыр ма? Иә.
Құран жарысқа да қатысты. Е, бізді болса, енді ұғи дөшеді оқыған жазғы маусымда осы мектеп оқушыларына 80-дей бала оқиды дөшеді. Жазғы маусы каникулға шыққан кезде. Жаңа өзімді бірінші шілденің басында балалар күніне арнап, балалар жиналады, өзі үйренген, олар үлкен дастархан жасап, жаңағы күтіп аламыз. Сөйтіп ойын сауықтарын өткізіп, соны балаларды оқуға. Біз соның ішінде мына Азан деген баламыз биыл Құран жарысында. Бір велосипед ұтып алды балалардың арасында. Енді бұл жердің шығындарының бәрін кім өтейді? Енді әр баланың ырыздығы өзінен Алла тағала береді ғой, әр бала соны адамдар айдайды. Бұлша баланың тамағы кім әкеп береді кім? Мен айтамын, бұл Құдай тағала жібереді деймін де, әр баланың өзінің ырыздығы өзімен келеді. Енді бұл жердегі жаңағы мынау бүкіл жиһаздар да, жарығы да, жылуы да, бұлардың ішетін асауқаты да. Осының барлығын өзім жаңағы біздің ауданның имамы барлығын тұр, мынау астық кілем, мынау барлығы жабдықтан осын барлығын ауданның имамының басқаруымен барлығы осысын. Жаңағы ауданның имамдарына бөледі, мынау десең, мынаны әкелесің, мынаны. Сол ауданның ауыл имамдары сол жаңағы өздерінің балалар әкелгенде олар жаңағы бәрін неғылады, қана түседі құдай қаласа. Ол ауылдың да азаматтары қарап отырмайды, ол азаматтар да болады құдай қаласа. Осындай балалар оқып жатыр екен деп жаңағы әртүрлі тағамдарын, жаңағы нелерін, қойларын әкеліп жатады. Балалар бар жерде береке болады да, балалар оқып жатқан кезде береке. Ежеде бірінен кейін бір ет, міне ертек тауса десе уже ет келіп жатты ғой. Бір жылда қанша түлек шығып жүр жоғын? Енді қазір мен оған санын нақты айтып, бірақ балалар он әжіп оқып шықты, қазір айтып жатырмын ғой. Алдымда қалалық жерлерде қазір үлкен үлкен мешіттерде азаншы болып жатыр, бірі ұстаз болып жатыр, бірі имам болып жатыр осы жерден шыққан балалар. Бірақ келіп кетіп амандасып, әйтеуір келіп кетіп осы жерден мына қара шаңырақтан біздің ана ол балалардың тамақ қуаты енді арнайы бір асқан жоқ, соны үйден. Қазақта айтады ғой, бір әріп үйреткенге 40 жылдық сәлем дейді. Енді Құранның бір әріпін үйреткенге сол балалар енді келіп кетті. Ауыл шексіз болу керек шығар. Алла ісімізге береке берсін Құдай қаласа. Енді рұқсат болса шаңырағыңызға барайық. Ал Бақытжан аға, міне суық аяздан жылы үйіңізге кірдік, Аллаға шүкір. Мешіт Алланың жердегі үйі дей ма? Алланың үйінен бастап өзіңіздің үйіңізге келіп жатқанымызға қуаныштымыз. Мынау Жетіген ауылының жалпы бірлігі, ынтымағы бір көрініп тұрған сияқты осы жерде, осы дастарханның өзінде. Ел ағалары келіп отырса дастарханыңызға. Жалпы ауылдың бір тәрбиеге, тәртіпке бет бұруы, бағынуы қалай? Сол осы жерге осы елдің жаңағы бір біріне әр ұлттың өкілдері сен анау мынау сен болсын еместен бәрібір осындай бір дастарханның басында отырғанда көргенде мен өзім бір жақсы жерге келгенімді сезіндім. Осында бір ауыз біршілігі бар, ынтымақты бір жақсы елге келгенмін. Қанша жыл бұрын келдіңіз? Мен осыдан 2005 жылы мына Райымбек ауданынан 2005 жылы 15 мартта осы жерге қызмет бабымен осы жерге келдім. Келіп мысалы келсеңіз жаңағыдай түрлі ұлттан. Иә, әртүрлі ұлт өкілдері. Иә, қалай бір сіңіп кету қиын болған жоқ па? Енді маған да бұл жерге жаңағы әр ұлт өкілдерінен қашқандай бір қиындық тұрған жоқ. Бұл жерде бәрі өздерінің етені араласып жүрген адамдай болып тез сіңісіп алып, өзің жақсы болсаң бір кісілік орын бар дейді ғой. Сол жерге осы жерге осы кісілердің арасында етені араласып тез жаңағы әлгі солай сіңіп бал деп атып кеттік шығар. Келген жеріңіз жақсы болған ғой. Иә. Дұрыс. Енді бұлай мешітте бас имамсыз және медреседе ұстаздық етесіз, қанша бала тәрбиесіз. Енді үйде үйге уақыт бөлуге қалай үлгересіз бе? Енді иә, біз енді көбінесе сол түзде жүріп көп мына үйге де көңіл бөлуге уақыт таба алмай қалады. Біз үйде кешке жақын жаңағы сол бір жатар орындарына келіп жаңағы осы жерде өзім бала шағам бар екен. Енді барлық адамдарды мен бүйтіп бөле жармен бәрін жаңағы осы медреседе жүрген баланың бәрін бір тек өз баланы соларға мен өз баланы сенде қоя тұрыңдар деймін. Қазір солардан кейін солар жесін, солар тойсын, солар ішсін. Сөнген қалады ғой бізге деп солардың. Қалған бізге береке ғой солардан қалған. Соның кейін сөйтіп бірінші сол жаңағы сырттан келген балаларды қамтамасыз етіп жатамыз соның кейін өзіміз. Үйдегі қыз тәрбиесіне енді қыз тәрбиесін енді мен өзім балаларыма жаңағы оның бәрін анасына айтып отырамын. Мен балам былай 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 істеді, мен тікелей қыздарыма былай деп ештеңкеге не қылмай анасы өзі бәрін. Қыз тәрбиесін анасына тапсырдыңыз.
бірақ анасына қалай не қылу керек екен, қалай жүру керек екен, сен осының бәрін айтып түсіндір. Сенің айтқаны маған айтқаны саған жақсырақ деп сол Айшанға айтып отырам. Бір күні бір әке айтқан екен ұлдарына, мен сендерге қандай жақсылық жасадым деп. Бала шағасы айтты, өсірдіңіз, бақтыңыз, оқыттыңыз, қақтыңыз, бүкіл енді берген нәрсесін, дүниесін бәрін айтып шықты. Сөйтсе әкесі мұңайып отыр, дейді, сендер бір нәрсені ұмыттыңдар деп. Не нәрсе әке десе, мен сендерге жақсы ана сыйлағам деген екен де. Сол сияқты енді үйдегі жарыңызды төбесінен басқарып, сол арқылы ол қызды тәрбиелеп отырмын дейсіз ғой. Дұрыс, бәрекелді, Алла сізге береке берсін. Енді бізде мына нәрсе түсініксіз да. Кейде әке баласына тәрбие берген кезде дұрыс тәрбие бермесе, қоғам менің балама қарап қапты ма деген бір дұрыс емес түсінік бар да. Одан кейін қызық айтып келсе де, ішіме сиған қыз сыртыма сияр деп, сондай бір әңгімелер көп енді. Бірақ бір баланың тәрбиесі қоғамға қалай әсер етті деп ойлайсыз? Енді бұл бала үйде жаңағы ұшқан құс ұяда не көрсе соны іледі дейді ғой. Енді үйдегі бала жаңағы үйдегі нәрсені түзде. Сонда үйдегі дұрыс тәлім тәрбие бала, үйдегі дұрыс тәлім тәрбие алған бала ол түзде де қоғамда жақсы дамытады. Ал егерде енді үйде қыңыр болып, үйде қандай бір дұрыс тәлім тәрбие алмаған бала ертең қоғамда дұрыс дамыта алмайды. Қоғамда ол дұрыс адам болып қалыптаспайды. Сондықтан ең бастығы жаңағы біздің көбінесе ата-аналарына мектепке арқа сілтеп, мектептерде мұғалімдер не қарап отыр, менің балам дұрыс тәрбие бермеді деген секілді жаңағы мектептегі ұстаздарға жаңағыдай тіл тигізіп жатады. Негізі енді ол бірінші тәлім тәрбие ол үйдегі отбасынан басталады. Қоғамда дұрыс мынау отан отбасынан басталады дейді ғой. Отаныңдағы қоғам дұрыс оңалу үшін үйдегі тәлім тәрбие дұрыс болу керек. Демек қоғам түзеу үйдегі тәрбиеде басталады. Тәрбиеден басталады. Алла разы болсын аға, әңгімеңізге Құдай қаласа осы үйіңізге тек жақсылыққа, қуанышқа келейік. Өсіріп жатқан қыздарыңыз тәлім биік, тәрбиесі жоғары, жерлерге келін болуын және сіздің ұлыңызға да сондай жерден келін келуін тілейміз Алла қаласа. Бір үйдің емес, бүкіл елдің ақсақалы, жаңағы ардагерлер кеңесінің төрағасының кеңесшісі деп жатыр. Талай жыл осы елде ақсақал болдыңыз, төраға болдыңыз. Енді осындай кісі Бақытжан ағамыздың төрінде отырса, демек осы ауылда беделі абырой бар деген сөз ағамыздың. Енді көке осы жалпы мешіттің бастамасы жайлы біздің Бақытжан ағамыз кегелі қандай қызметтер атқарды соны өзіңіз айтып отырыңызшы. Дұрыс, рахмет, бісмілләр рахман рахим. Енді мынау біздің мешітіміз 37 өңірінде 1996 жылы түркі мемлекетімен салынып берді. Бұл кісінің алдындағы осы ауылда бас имам болған Именов Садри атамыз болды. Ол кісінің көмекшісі Қарияқ атамыз болды. Міне содан бері қатай Садри атамыз өзінің күшалқаты бар кезінге дейін қызмет жасаттағы сонғы кейін Бақытжанды осы аяққа біздің Жетіген өңіріне бас имам болып тағайындалды. 2005 жылы март айында келді. Мен әлхамдулла осы ауылға келіп өзінің жаңағы діни рухани байлығымен имандылығымен халықты жүрегін жаулап алды. Енді Алла тағала бұл кісіге сондай ілім берді, жақсы жар берді, жасты болса үлгілі отбасы деп бұл кісілерді жаңа үлгі тұлғалығы болады. Өйткені дегенмен Аллаға бет бұрғаннан кейін Құдай қосқан қосағы Айжан деген келініміз, иман жазыбалы, Баян, Балжан, Нұралы, Мөлдір деген кішкентай ерке қызымызды мінекей Аллаға бет бұрып осы үйдің шаңырағындағы бір Алланың берген нұры.
бес уақыт намаздарын тастамайды. Ұлы да, қыздары да, енді Алланың қалауымен бес парыздың бірін өтіп келген осы Құдай қосқан қосағы мен екеуі үлкен қажылыққа барып келді. Бір емес, үш мәрте биылғы жылы мінекей Умра қажыға барып келді отбасымен бірге. Алла риза болсын. Алла қабыл етсін. Халқына қалаулы, еліне елеулі азаматтың бірі. Алланың қалауымен осы ауылымыздың тұрғындары бар. Әл-ауқатты жігіттердің қол ұшын беріп, күрделі жұмысын өткізді. Соның басқасында осы бақшамен бірге қоян-қолтық жұмыс істесіп жаттық. Мешітіміздің ақсақалдарының жаңағы мүшелері бар. Әр уақытта осы мінекей жанында отырған оң жағымдағы Реджеп қажы, оның көмегімен түрк бауырларымыз Редуан Хасан деген ақсақалдар әр уақытта осы мешітіміздің әр түрлі жағдайы болса қол ұшын беріп жатқан жағдайымыз бар енді. Оны отырған кәсіпкер бауырымыз Тілеухан да, Асқар да мінекей осы мешітімізге жанар жетін азаматтардың бірі. Алла риза болсын сіздерге. Бүгінгі осы бақшаның шаңырағында басымызды қосып отырғанымызға қуанышты деп есептейміз. Сіздерге де Алла риза болсын. Алла разы болсын, Оразхан ата. Тілегіңіз қабыл болып, Құдай қаласа, ішімізден әумин деп отырмыз. Жалпы бұл ауылдың жетігеннің ақсақалдарына разы болып отырмыз міне. Бастарының тақиясы, иектерінде сақалы. Осындай қазір қоғам өзгерді ме, әйтеуір ақсақалды көрсек қуанып, мешіттен қария көрсек қуанатын болдық. Енді қарилар шығарып жатқан жерде қариялардың да жүргені ол үлкен қызмет. Осындай Алланың жолында қызметтеріңіз таусылмасын. Бақытжан ағамыз айтады, алғаш имам болып келген кезде жаңа есік алдыма бір қорап бауырсақ қойып кетеді, шелпек тоқашын қойып кетеді деп. Күніге бауырсақ қойып жүр, бір күн аңдып тауып алдым дейді, сөйтсем Ережеп атамыз екен дейді. Алғаш имам болып келді ғой, кішкене ауылдан көмек болсын деп асауқатын қойып кетеді екен. Сол сияқты Ережеп ата міне еңбегіңіз еленіп, сол Бақытжан ағамыз разы болып төріне отырғызып, ақсақал деп шығарып отыр. Енді сіздің пікіріңіз қандай Бақытжан аға жайлы? Бисмиллахиррахманиррахим. Мына Бақытжан қажы келгеннен бері бұл жерде мешітте 10 шақ кісі болатын жамағат. Құдайға тәуба, еңбек деніп жүгіріп жүріп, мына астарда неде қойған кездерде зираттың басына уағыз айтып, еңбегімен жүгіріп жүріп осындай дәрежеге көтерді. Мың да бір рахмет. Хатымхананы салдырды, ұжымдарды жинап жүріп, спонсор тауып, бәрі қиын. Мына балаларды, мына жолдасы Құдай берген, бағына берген әйел, еркекті төрге де, неге де тартатын әйел бағына берген. Аллаға шүкір, бес баланы тәрбиелеп отыр. Мына өзі медресені оқығандарға тамағын істеп бірге, қанша бала болса да үлкен-үлкен жігіттер, жима балалар үлкен жігіттер болды, оның бәрін тамақ жаса оңай ма? Соның күн қылдамай, күлмей, ренжімей, тамағын істеп күліп ойнап бірге жүрді. Балаларына рахмет, балалары иманды да ивалы, бәрі намаз оқиды, амандасып тұрады, иіліп сәлем беріп тұрады, рахмет. Алла ұлдарын ұяға, қыздарын қияға қондырып, уақыты сарсыз, немере шөбересін көруге Алла нәсіп қылсын. Елдеріміз аман болсын. Бақытжан еңбегі күшті. Ең алғаш көшіп келген бетте мешіттің іші қурай. Мына қатын қона тұрған жер 2 метр қурай болған. Тазалады қазір, тал салды, маңайын жарқыратты. Бұның бәріне жүгіріп, спонсор тауы, демеуші тауы деген оңай емес. Бәріне жүгірді, бәріне үйдегі барып айтып жүріп, қаншалықты мен жамағат Құдайға тәуба. Мешітімізге жұмада толық қалды, Алла нәсіп қылсын. Енді екінші атасы, қоқыға нәсіп қылсын Алла. Нәсіп қылсын. Жолдасы өте білімді де бейілалы. Сол қанша жігіттерге, оқушы, студенттер, колледж жігіттерге тамақ істеп беру деген оңай емес. Өте рахмет, балаларына да рахмет. Алла ризалық болсын, дастарханы жақсылыққа, берекеге жайылсын, жүгіріп жүріп еңбегін тапты. Бәрекелді. Міне Бақытжан аға, ақсақалдардың батасы, елдің разылығы деген осы, Алла разы болсын сізге. Көбісіне осы Айжан апайыма көп рахмет айтамын, әйтеуір есіктен қарап қалсаң, ой кір болмаса, бауыржан ғой дейші, болмаса деп сөйтіп тұрады. Осы ниетіне Алла берсін. Сырттан келген жәнегі медреседе оқып жатқан ұл қыздарымызға қабақ шытпай қаншама балалар оқып жатыр медреседе, соған жүгіріп жан таласып тамағын істеп біреуінің киімін жуып жәнегі қылаяғы медресенің ішіндегі жатақханада жататын балалардың жәнегі көрпесінен бастап, киім кешегінен бастап
өзім баласындай көріп жүгіріп жатқанына риза боламыз да. Яғни соның ішінде көрпе төсектің бәрін жуады. Көрпе төсектің бәрін сол жерде қай жерде бір мешітімізде мысалға терезенің алды сүртілмей бір шаң болып жатқан жерін қарасаң, бұл кісі өзі трапкасын алып жүгіріп жүреді да. Соны қарап біз риза боламыз әрине. Осы кісіден үлгі тұтамыз. Осы кісі семьяларға қатты қызыға қараймыз. Осы кісі аман болсын. Осы кісі тәрбиеленіп жатқан шәкірттері бар қазір Нұр Мүбарак университеттерінде, жоғары-жоғары деңгейлі университеттерде қазір оқып жатыр. Енді сол кісі енді еңбектері деген сөз ғой, олар өсіп өнсе, иншалла сол елімізді көркейтетін де өсіретін осы ұл-қыздарымыз ғой. Сол ұл-қыздарымыз аман болсын. Жақсы, рахмет. Ал апа, ақсақалдардан батасын да алдық, разылығын да алдық. Енді жалпы қыздың тәрбиесі, аналардың тәрбиесі жайлы, жалпы әйелдер қандай болу керек, не айтар едіңіз осы жайлы? Біз ата-бабамыздан келеатқан қазақты салт бар ғой. Осы үйдің Бақытжан мен Айжанның қыздары да, Айжан да әркімге үлгі боларлықтай семья деп айтсам болады, отбасы. Осы Бақытжан мен Айжан көшіп келгелі бері жақсы қатысып, сыйласып жүрдік. Бақытжан мен Айжанды сыйламайтын адам жоқ бұл жетігенде. Содан аяқ жағы құдағи болдық. Бақытжанның бір қарындасын біз келін қып алдық. Содан бері бұрында да жақсы сыйласатынбыз. Қашан келсек әйтеуір жоқ дегенде аптасына осы үйге бір соғамыз. Қашан келсең дастарқаны жайылып отыра алып шай ішіңіз дейді. Бақытжан бар болсын, жоқ болсын, Айжан деген қонағын өзі атқарып күтетіні күтіп шығарып салатын, шығарып сала береді. Көршілердің балдарына шейін осы үйде ойнап жүреді ғой. Апамыз деп бір жаққа баратын болса тастап кетеді. Айжан сол екі ортада қатымханаға жүгіріп жұмысына барып келеді. Жұма күні жұма намазының алдында уборкасын жасайды мешіттің басқаның. Сонда енді өнегелі өніп өскен жан десе болады. Қыздардың да тәртібі жақсы. Мына балжан қызымыз жазда анау каникулға шыққан балдарға сабақ береді діннен, дін жөнінен. Ол балдар да тегін кетпейді. Оларға мороженыйларын әперіп, кәмпиттерін әперіп қызықтыру үшін сабақтарға. Сондай жақсы қасиеттері бар енді бұл отбасының. Ел осы үйдің үлгі алатындай семья деп айтсам болады енді. Жалпы үйінен шуақ шашырап тұрған. Бақытжан мына жер қозғалса қозғалмайды, өмір бір ашуланғанын көрген емеспіз енді 12-13 жылдан бері. Бір қалыпты ғой. Соны қызығамыз енді. Бақытжанның жасы кіші, енді ініміздей, баламыздай жасты ғой. Соның өзінде ол кісіні біз сыйлаймыз. Үлкен кісі де қадірлейміз. Осы білімді жақсы азамат енді. Алла разы болсын сізге. Айжан жеңге, Бақытжан ағамызды таныйық, өмірін күн көрсін көрейік деп келдік қой енді. Дегенмен міне осы дастархан басындағы кісілердің бәрінің айтуынша осындай асыл азаматтың ел ағасының артында тұрған біз көре бермейтін бір әйел азамат тұр екен да. Көкемнің түздегі беделі де өзінің берекесі де осы үйіндегі асыл жарына байланысты шығар деп ойланып отырған жағдайымыз бар. Енді жалпы сізді мақтап жатса қалай қабылдайсыз? Енді мақтағанда Алла разы болсын бұл кісілерге. Мақтаған енді асыра мақтауға да болмайды ғой енді асыра мақтағанда. Енді біздің өзіміздің жұмысымыз бір жағына шығысып, көмектесуіміз керек. Сол жандай туру жүріп бір жағына шығысқанымызға разымыз, жұмыс көмектесеміз сол енді. Енді елге қызмет ету жарымның парызы, жарыма қызмет ету менің парызым дейсіз ғой. Солай. Ердің жасы 50-ге жеткенше Алладан разылық, елден алғыс алсам деп ниеттенген Бақытжан ағамыздың бақытты шаңырағы осы. Түздегі беделі үйінің берекесіне айналған Жаңабаевтар отбасына тек жақсылық тіледік. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.